канада сыртқы істер министрлігінің парламенттік хатшысы роберт олифанд қазақ елін тәуелсіздік мерекесімен құттықтады саясаткердің айтуынша 30 жылдай уақыт ішінде қос елдің арасындағы экономикалық сауда саттық және ғылым саласындағы серіктестік арты түскен түрлі салада мамандар арасында тәжірибе алмасу жолға қойылған дейді дипломат ол қазақстан мен канада арасындағы достық әрі іскерлік қарым қатынастың арта сенім білдірді 29, ago, 29 жыл бұрын канада елі қазақстан республикасымен дипломатиялық қарым қатынас орнатқан алғашқы мемлекеттердің бірі бүгінде қазақстанды канаданың орталық азиядағы ең жақын серіктесі деп мойындаймыз қазіргі ковид жағдайына қарамастан екі арасындағы дипломатиялық қарым қатынас нығая түсуде осы орайда мен өзімнің және барлық канадалықтардың атынан қазақстан халқына алғысымды айтып тәуелсіздік мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын